ЮНЕСКО-ның Париждегі штаб-пәтерінде Алматының 1000 жылдығы тойланды. Халықаралық ұйым шаһардың мерейтойын атаулы датаға айналдырды. Франция төрінде еліміздің мәдени құндылықтары паш етіліп, тарихи деректері таныстырылды. Фотороботтар арқылы Алматының сәулеттік нысандары көрсетіліп, табиғи ерекшеліктер айтылды. Әлемге әйгілі алтын адамның көшірмесі, 13-ші ғасырдың күміс монеталары мен қолөнер туындылары да бар. Сондай-ақ көпшілік назарына Алматыға арналған арнайы байқауда үздік шыққан жас суретшілердің 600-дей туындысы ұсынылды. По итогам конкурса 7000 работ были отобраны. Бұл арнайы байқауға ұсынылған 7000 еңбектің ішінен 600-ін іріктеп алдық. Олар осы жерге әкелінді. Жалпы байқау балалардың әлемге деген көзқарасын тану үшін ұйымдастырылды. Көрмеде Өзбекстанның, Қырғызстанның және Үндістанның балғындары салған қолөнер туындыларын көре аласыздар. Мы сделали акцент на шарада екі бағытқа басымдық бердік. Бірі қазақ ұлттық аспаптары, ал екіншісі зергерлік бұйымдар. Елімізде оның екеуі де жақсы дамыған. Қолөнер шеберлерінің басым бөлігі ЮНЕСКО-ның халықаралық белгісіне ие. Көрнекі құралдарымыз барлығына ұнап жатыр.